Сирияның Хасека қаласынан 85 шақырымда жердегі босқындар лагерінде теракт жасалып, 50 адам қаза тапты. Тағы 100-ден астам кісі жарланған. Ланкестер алдымен жарылғыш толы екі көлікті кезекте тұрған адамдарға жақындатпай келіп, жарып жіберген. Осыдан кейін адамдар бір-біріне көмектесіп, естерін енді жинай бастағанда, тағы бір ланкес беліне байлаған жарылғышты іске қосқан. Куәгерлердің айтуынша, опат болғандардың көбі ланкестердің қолындағы елмекендерден қашып, бас сауғалаған әйелдер мен балалар. Терактыны Ирак және Левант ланкестік ұйымы мойын алды.